Қазір Алату Баламанның нағыз қызыған шағы. Күнделікті. Күнделікті Еуропа мен Америкадағы матчтар. Кезек көрсетіліп, тейдер алдында отырғандардың делебесін қоздыруда. Тіпті кегезде сол ойынның ортасынан табылып көріп тұрған қателікті зүйіп тастағында келеді. Ал Аула Лигасы дәл осы шақта іздегенге табылған болды. Елордадағы жүздеген бала кешкісін алаңдарға жиналып, команда құра бастады. Өз ішінен бапкер мен капитанды сайлады, жаттығу өткізді, шеберліктерін шыңдады дегендей. Міне осылай-осылай барлығы дайындықты әбден пысықтап, кейін белгіленген мезетте Аула Лигасында бас қосады. Призовой месталар бар. Сосын екі таймдан ойнатып отырмыз. Кәдімгі футболдың ережесі ғой. Сол призовой месталар бар. Ұйымдастырушылық бар. Жақсылап ұйымдастырып жатырмыз қолдан келгенше. Сол мақсаты сол балаларды футболға бейімдеу, жастарды жақсылап футбол ойнату, футболды дамыту елімізде. Қарапайым балалар, әрине келіп ойнай алады, өздері команда шығарып, бір командада максимум 10 бала болу керек. Сол команда шығарып келіп ойнай берсе болады. 10-12 жас аралығында жаңа айтып өткендей. Двордың балалары негізі білмедім, что-то двордан көп жиналып жатқан жоқ, басқа двордан келіп ойнап жатыр. Қасындағы домдардың солай балалар келіп ойнап жатыр. Может, естімеген шығар, бірақ біз максималды түрде не жасадық, агитация дейді ғой, сондай жүргіздік. Плакаттар жабыстырып жан-жаққа футбол болатын полялардың дворларына. Инстаграмнан жүргіздік көзі. 10 мен 12 жас аралығындағы балалардың таңдалуы бекер емес. Өйткені бұл футболда нағыз қабілеті қалыптасып, қарымы байқалатын шақ. Егер дәл осы жастан дұрыс бағыт берілсе, түптің түбінде мықты футболшы шығады. Оны Еуропа елдері әуелде ақ түсініп, бір жолға қойып тастаған. Ал бізге енді-енді келіп жатыр. Әрине, анау айтқандай, аса ауқымды емес, бірақ алғашқы қадамдар бар. Елордадағы спортқа жауапты басқарманың бастамасы жылдан жылға кеңінен етек жайып жатыр. Алуа лигасында кез келген бала қатыса алады. Бұл бізді осы жастарды спортқа баулу бізде. Ең бастысы осы балаларға біз дүстіп возможность береміз балаларға. Сол себепті осылай балалар келіп, бізге тіркеліп, қатысады. Бұнда бізде әр аптада бір жеңімпаз анықталып отырады. Қала бойынша бізде 10 аулада өтеді, осында футбольный алаңы бар. Бізде 8 команда ойнайды. Сол 8 команда өзі тренерлармен, өз формалармен келеді. Бұл осы Алуа Лигасында жеңген команда ең соңында әкім кубогында таласады. Қазір осындай турнирлер басқа қалаларда да өткізіле бастады. Бұл өте жақсы жаңалық. Бірте-бірте барлығын бір жүйеге түсіріп, республикалық деңгейде де мықтыларды анықтауға болады деген сөз ғой. Бірақ бұл болашақтың еншісіндегі дүние. Әзірге әркім өз қаласында ғана ойнап жатыр. Және осының өзі балалар үшін керемет мотивация. Кәдімгідей мереке, футбол мерекесі. Жарыстың басқасындағылар кәсіпқой турнирлерден кем түспейтіндей жағдай жасауға тырысқан. Таңертең тұрып, сағат 6-да тұрып алып, үйден шығып кетеді. Осы жарысқа, турнирге келем деп. Аула лигасының керемет дайындықтарда соған жаттығып, осы турнир қашан болады деп, осы бізге енді бір ай бұрын айтып қойған ғой бұны. Соны күтіп жүр. Балдарын бәрі күтіп жүр деп ойлаймын. Жақсы, осылай дами берсін. Осындай Аула клубы болсын, басқа да клубтар болып, осындай кубоктар болай берсін жас балдарға. Жас балдар дамысын, өссін. Енді жастайынан ғой балалар дайындап жатыр, жаттықтырулар. Бұлар тек дворда ғана ойнап жүрген жоқ қой. Көрдіңіз бе? Бұлар жаттықтырады, жаттықтырып әкеліп, Аула клубымен осындай жаңағы сөйлесіп, осындай турнир ұйымдастырып, балалардың ысылуына, пісуіне, жетілуіне өте жағдай жасайды деймін. Содан осындай балдар, жас балдар тренерлердің, нелердің көздеріне түсіп, дешісаға, одан әрмен қарай Премьер Лигаға кететін деп, кетеді деп ойлаймын енді. Деңгейлер жақсы, жаман емес балалар. Аула Лигасы осы қарқымен әлі бірер ай жалғасады. Және алдағы жылдары да тоқтамайды. Сондай жоспар бар. Сондықтан басы қасындағыларға сәттілік тілегіміз келеді.
Өйткені бұл бастаманың артында кәсіпқой спорттан бөлек бұқаралық спорт дегенде дүние тұр. Президент соңғы жолдауында ақшаны оңды-солды шашуды қойып балалар спортына бағыттауды тапсырған еді. Ал ауылы лигасы соның айқын көрінісі деп нық сеніммен айта аламыз.